Енді Шымкентте жүрек ақауына шалдыққан азаматтарға жаңа тәсілмен күрделі ота жасалатын болады. Бұл қала әкімі Ғабидолла Әбдірахымов пен Нұр-Сұлтан қаласындағы ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталық акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Юрий Пямен жүзілген екі жақты меморандум аясында жүзеге асатын болады. Келісім аясында алғашқы ота бүгін қалалық кардиологиялық орталықта жасалып, жергілікті дәрігерлерге танымал кардиохирург Юрий Пя мастер-класс өткізеді. Шымкент қаласындағы денсаулық сақтау саласын жақсарту және жергілікті дәрігерлер ұлттық ғылыми орталық мамандармен бірге тәжірибе алмасып, біліктіліктерін арттыратын болады. Айта кетейік, Шымкент қаласында жүрек қақпашасына ота жасау бойынша жылына 3000-дай науқас тіркеледі. Бұған дейін науқастар мұндай отаны Нұр-Сұлтан мен Алматы қаласында жасатып келген еді. Нақты 1 миллион 100 мың адам. Алайда қалаға жақын аудандардан келетін азаматтарды қосқанда 1 миллион 300 мыңдай тұрғын бар. Ал жаңа айтқан балалар кардиохирургиялық орталық ашу жөнінде ұсынысты қолдайым, өйткені сұраныс бар.